Ақыш президенттігіне республикалық партия атынан түскен үміткер Дональд Трамп сайлауда жеңіске жеткенін мәлімдеді. Оның қарсыласы Хиллари Клинтон телефон арқылы құттықтап жеңіс тапқан мойындаған. Бұл туралы CNN телеарнасы хабарлады. Америкалықтар президент пен вице-президентті тікелей сайламайды. Олар өз дауыстарын әр штатта алдын ала бекітілген арнайы сайлаушылар алқасының 538 мүшесіне береді. Олар өз кезегінде жеңімпазды анықтайды. Үміткер қарсыласынан басым түсу үшін кемінде 270 дауысқа ие болу керек. Ал алдын ала мәлімет бойынша Трампта 278, Клинтонда 218 дауыс бар.